Мына зәулім ғимараттың ішкі жұмыстарын Ақылбек Марикбаев өз қолымен істегенмін дейді. Алайда жұмыс беруші маңдай терінің ақысын төлемей қойыпты, өйткені оның мұнда істейтін дәлдейтін заңды құжат жоқ. Тараптар ауызша келісімге келген, басшысына құдайындай сенген Ақылбек тірлігін тындырып болғасын еңбегінің өтемін сұраған, бірақ көк қағаздың орнына құрғақ уәде арқалап қайтыпты. Ішкі құрылыстарын істегенбіз, ішкі жаңағы квартираны, коридор, кафелі бар, ламинаты бар. Соның нариаты жабылды, бірақ ақшасы берілмейді. Күніге ертен, дүйсенбі күт, вторник күт, пятница күт, базар кеп қалды, ендігі дүйсенбі солай болады жұмыстың бәрі. Договорға тұрайық деді, договорға тұрмады. Біз сіздерді алдамаймыз, аймамай береміз, аптасына береміз, біткеніңіз біткен дей аласыздар деді. Содан бері әлі жүріп 5-6 ай болды ақшамызды ала алмай жатқанымызға. Күніге ертен. Бос уәдеге алдандым деген Ақылбек отбасын асырау үшін әркімнен қарыз алуға мәжбүр. Онымен қоса несиесі алқымнан алып, ай сайын тығырыққа тірейді екен. Мәселенің аққарасын айырмақ болып, оңтүстік құрылыс сервис мекемесінің жауапты тұлғаларына хабарласып көрдік. Өзін осы компанияның бұрынғы қызметкерімін деп таныстырған наурыз есімді азамат Ақылбек Марикбаев дегенді танымаймын деді. Танымайды оны түсінді. Егер бізде көп адам жұмыс істейді да? Біреу басқа қағазды, біз тұлғалармен, фирмалармен бірге отырамыз. Договорға отырамыз. Подрядный жұмыстарға. Біз ештеңені договорсыз жасамаймыз. Оңтүстік құрылыс сервисінің атынан. Егер де қандай да бір договоры немесе басқасы болса оңтүстік құрылыс сервисі. Сонда жағдайда келіс. Екі тарап екі түрлі жауап берді. Сондықтан оңтүстік Қазақстан облысының еңбек инспекциясынан мәселенің аққарасын айырып беруді сұрадық. Сөйтсек, мұндағылар да заңды құжатсыз қолымыздан ештеңе келмейді деп ақыл кеңесін айтумен шектелді. Еңбек дауы туындаған жағдайларда еңбек шарты болып, қандай да бір еңбек құқықтарын бір шектеліп атса, еңбек инспекциясы сол азаматтардың шағымдары бойынша келіп бізге шағымданса, біз тексеріп анықтап бере аламыз. Ал азамат қатынастардың негізінде туындаған даулардың барлығын еңбек инспекциясының басқармасының құзырына кірмейді. Ал ондай қатынастардың барлығы азаматтық түрде сот тәртіппен шешілуі керек. Жалпы оңтүстікте осыған ұқсас мәселе жиі туындайды екен. Инспекция мамандары мұндай жағдайға тап болмас үшін бірінші кезекте келісімшарт түзіп алу керек деген кеңесін айтты. Ал Ақылбек Марикбаев болса, айлығын сот арқылы өндіруге бекініп отыр. Нұрсұлтан Тұрысбеков, Мұрат Адинаев, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңа қызметі.